Армысыздар, құрметті оқырмандар, бүгінгі біздің онлайн кездесуімізде нөмірі 51-ші Астана Нұрсұлтан қаласындағы нөмірі 51-ші мектеп гимназиясының директоры, ақын, PhD Аятжан Ахметжан мырза, қош келдіңіз. Қайырлы күн баршаларыңызға. Ассалаумағалейкум бәріңізге. Бәріміз білеміз, бұл кездесу тақырыбы әлемдік пандемия кезіндегі білім саласындағы өзгерістер жайында болмақ. Аятжан аға, жалпы былтырғы жыл әлем үшін оңайға соққан жоқ. Әсіресе білім саласына күні кешеден бастап кейбір сыныптар дәстүрлі оқу форматына ауысты, ал қалған 90% оқушы әлі де онлайн оқуға мәжбүр болып отыр. Жалпы осы дұрыс шешім болды ма? Қалай ойлайсыз? Жалпы мен өткен 90-ның басында айттым, бізде өзі карантин тек қана білім саласына қаламады. Себебі қазір университет, мектеп болмаса басқа жақта карантин жоқ деп айтуға болады. Тойханалар істеп тұр, кинозалдар істеп тұр, базар істеп тұр, тек қана карантин білім саласында. Бұл мен үшін жүрегімді ауыртты. Өйткені біз қазір неден ақсады, білімнен ақсады. Пандемия кезінде, бастапқы кезде дайындық кезі, жаздар кезі өте қиын кезі, әртүрлі пандемияға байланысты шешімдер шығады. Бірақ бізге дәл қазір, егер пандемия шынымен вирусты тоқтатқымыз келсе, не бір тұтас карантин керек, не болмаса бір тұтас жіберу керек. Онда біз сол арқылы адамдардың бойында вирусқа қарсы иммунитет қалыптастырып, солай жеңеміз деген дәстүр болса, онда мектепте бір тұтас жіберу керек деп ойлаймын. Өйткені міне қазір 490-ға созылып бара жатыр. Бұл тіпті 490, 1-90, 2-90, 3-90. Алла бұйырса, бір ай, бір жарым ай, екі айдан кейін бізде жыл айналады, жыл 12. Жыл 12 балалардың мектеп көрмеуі, ол енді соғыс кезінде болса, Құдай сақтасын түсінікпен қарауға болады. Бірақ мынандай бейбіт заманда енді вирус жоқ емес, бар. Бірақ біз вирус бар екенде барлық жерді ашып тастап, тек қана білім саласын жауып тастап, ол біртүрлі жанашмастық пен жанашмастық болып көрінеді оқуға. Сондықтан да себебі не, біз онлайн оқуда қанша мүмкіндікпен білім беріп жатырмыз, ол үлкен сұрақ. Себебі онлайн оқуда біз екі түрлі құрылымға ашық тап келдік. Бірі елдегі интернет байланыс құралдарының төмендігі, екіншісі халықтың әлеуметтік шарт жағдайының төмендігі. Қараңыз, бір ғана нәрсе айтайын. Мысалы, бір үйде үш баласы мектепке барады. Үш баласына үш бөлмеу бар ма? Онлайн сабақ оқып тыңдайды. Ал бір бөлмеуде отырса, бір-біріне кедергі тигізеді. Оның қаншама студент баласы бар болуы мүмкін, иә? Сондықтан біз өтірікке барған сайын көрініп бара жатырмыз. Сондықтан біз мен бұны мәселені Білім министрлігінің деңгейіндегі мамандарға да, басқа мамандарға да жеткізбеймін. Біз карантин не бір тұтас жарып, не бір тұтас алдымыз. Адамдар мектепке келіп, оқушы мектепке келіп, сапалы білім алуға жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Жалпы жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, онлайн оқудағы проблемаларды. Жалпы онлайн оқуда қандай олқылықтар бар? Не нәрсені дұрыстау керек біз өзіңіз? Қалай ойлайсыз жалпы? Бір жыл болды деп айттыңыз ғой? Бір жыл болды. Бұл жерде қысқа уақыттың ішінде дұрысталатын дүниеміз. Біздің 30 жылға жуық уақыт елімізде жүрген цифрландыру жұмысының нәтижесінің төмендігі. Яғни біздегі интернет байланысында, Нұрсұлтан қаласының өзінен бір 10-15 километр ұзақтағымыз, интернеттің деңгейі қандай деңгейге түседі, ол бәрімізге белгілі жағдай. Сондықтан біз осы цифрландыру мәселесінің кемшілігімізді қанша уақыт дұрыстауға болады. Бірақ біз оны дұрыстап біткенше қоғам келесі бір сатыға кетіп қалуы мүмкін. Ойламаған әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Осы пандемия болады деп адамдар ойланды ма? Ойланған жоқ. Аяқ асты болды. Болатын әртүрлі жағдай болды мүмкін. Сондықтан біз қоғамның дамуына, қоғамның беталысына, кетіп қашқан беталысына қарай даму жоспарымен жүруіміз керек деп ойлаймын. Екінші дүние, халықтың әлеуметтік шарт жағдайын белгілі бір деңгейде жақсартуға жұмыс жасалу керек. Мысалы, өзінің баласына телефон, өзінің баласына интернет таппай жату жүрек болады. Жалпы өзіңіз осы мектептің директоры ретінде
мысалы мыңға жуық, мыңнан аса тіпті оқушыларымыз болуы мүмкін ғой мектепте орташа есеппен алғанда. Жалпы қандай оқушыларда қандай проблема болып жатыр қазіргі таңда білім алуда? Сапасы қалай өзгерді осы онлайн оқуда? Сол жайында айтып кетсеңіз. Ең үлкен проблема бұл жерде оқушылардың сабаққа қатысу мүмкіндігі. Шыны керек 50-60 пайыздың айналасында ғана балалар қатысады. Қосылмай отыр. Қалған балалар қосылмайды. Ал қосылған баланың ар жаққа камераны өшіріп қойып не істеп жатқаны тағы да сол. Оның өзінде мысалы қашықтан оқуда теледидарда беріп жатқанда 10 минут тұрды. Ал онлайн өткізіп жатқан сабақтың уақыты 30 минут. 30 минутта ол бала қаншалық оқыды, қаншалық оқымады, ол да баланың өзінің жауапкершілігіне келіп тіреліп тұр. Ата-ана неге? Ата-ана мектеп жұмыста, ата-ана жұмыста, бала үйде. Қадағалап жатқан жоқ. Содан кейін ата-аналар қазір жаппай не істеп жатыр? Жаппай ақылы білім беру қосымша орталықтарына жүгініп жатыр. Ал мен салық төлеуші ретінде иә кез келген осы қоғамның мүшесі ретінде білім тегін болмау деген нәрсені өз басым қалып жүрмін. Жалпы білім сапасы қалай өзгерді? Жақсы білім сапасы түсті. Түсті иә. Түсті. Ол ашық. Өйткені онлайн оқуда, қашықтан оқуда дәстүрлі білім берумен салыстыруға келмейді. Жақсы. Жалпы үйдегі оқушы балаларымыз 90 аяқталғанда БЖБ, ТЖБ деп тестілеу тапсыратынын көріп жүрміз, иә? Жалпы осындай бағалау жүйесі объективті ма? Жалпы бағалау жүйесі туралы сөйлесіп кетсек. Бағалау жүйесінде шыны керек ол 100% әділетті бағалау жүйесі, кемшіліксіз бағалау жүйесі болмайды. Өйткені әр баланың менталитеті, әр баланың психологиясы әртүрлі. Енді қазіргі онлайн оқу кездегі бір жыл тұжы болды ашығын айту керек өлді өйткені біреудің ата анасы істеп береді біреудің ағасы істеп береді біреудің тәтесі істеп береді деген сияқты үйінде отырған ал объективті тұрғыда бжб тжбның форматын тағы да кешенді әртүрлі деңгейде сосын көлемін ұлғайту мәселесін қарастыру керек деп ойлаймын бұл деңгейде бұрыннан көтеріп келе жатқан дүние бар біздегі баға форматының да мысалы 5-4-3 деген сияқты бір сыныпта үшке бөле салып өзі дұрыс дүние емес енді бағалау формасы әлемде әртүрлі деңгейдегі бағалау формасы бар кезінде бұл нәрсе баланың бағын байлаған баға деген талдап берген болатын сонымен бұл кешенді зерттелетін мәселе бірақ оқушыларға деген адалдық пен талапты күшейту керек жалпы сондай ақ білім саласындағы тағы бір мәселе бұл аралас сыныптар мәселесін алып қарасақ жалпы қазірде көп ата ана баласын қазақ сыныптарында оқытқысы келмейді не себепті қалай ойлайсыз мен қазақ сыныбында оқытқысы келмейді деген нәрсеге келіспеймін мемлекетте қазір 78% бала қазақ мектебінде қазақ сыныбында оқиды 22% бала орыс сыныбында ол ұлттық бірыңғай тестке тапсырған өтініштермен бірінші сыныпқа барған балалармен айқын аңғаруға болады 2017-те мен орыс сыныбында оқитын қазақ балаларына жаныма шейді деген мақала жазып бұл мәселені талдадым бізде кемшілік неде бізде қазақ мектептеріне сосын қазақ тілді оқу әдістемелік құралдарға сын көп айтылады да жұрт сол сынмен кетіп қалады бірақ ойлаңызшы көп адам 78% па 22% па 78% онда 78%-ға айтылатын сын 22%-дан 4 есе көп болады деген сөз сондықтан сол нәрсеге дұрыс қарау керек сосын кейін қазақ мектептері нашар деген баяғы көзқарастан арылу керек иә ұлттық бірыңғай тестінің нәтижесімен сараптама жасасын халықаралық олимпиадалармен республикалық олимпиадалармен салыстырмаса жасасын қазір үздік 10 мектептің 8-і қазақ мектебі болатынына мен 100% кепілдік береді ал енді оқулық сапасына келетін болсақ орыс сыныбындағы оқулық пен қазақ сыныбындағы оқулық бір оқу тек біреуіне аударма жасады сондықтан мұның бәріндей оқулығында да айырмашылық жоқ деп ойлаймын бұл жерде бір нәрсе бар да бізде қоғамда әлі орыс тілінде сөйлеуді бір мақтан ретінде білімділік ретінде көретін тенденция әлсіреген жоқ қоғамдағы жастардың қауымы үлкендердің қауымы бала отбасында қай тілде сөйлеседі деген сұраққа келетін болсақ көбінде орыс тілінде бұл үлкен
dil, yani Орыс тілінде сөйлеуді бір мәдениеттілік, білімділік көрудің бір үлкен ауру бар. Бірақ мен Орыс мектебіндегі балаларға жаным ашиды. Өйткені кешегі қоғам, біздің үлкен үлкендердің қоғамы Орыс тілін білмегендіктен таяқ жеді ғой кезінде. Ал келесі біз және бізден кейінгі қоғам қазақ тілін білмегендіктен таяқ жейтін қоғамға айналады. Оны бір саяхат жасамайды, оны басқа нәрсе жасамайды, оны тәрбие бойынша жасайды. Өйткені қазір Қазақстанда өсім беріп отырған өңір таяу ма? Маңғыстау, Қызылорда, Шымкент, Түркістан облысы. Олардың тілінен өсіп шыққан ұрпақ қандай тілде сөйлейді? Қазақ тілінде сөйлейді. Бізде өсім беріп, қаласақ та қаламасақ та, енді бір 5-6 жылдан кейін Қазақстанда 10 адамның біреуі Түркістан облысынан болады. Сондықтан біз қазақ тілді орта қанша тиса да, шегесе де, шегерсе де, бәрібір орыс тілді ортаны жұтып қояды. Жұтып қояды. Өйткені тәуелсіздік, мысалы 89 жылғы санақта, Қазақстанда 6 миллион 800 мың орыс ұлты бар. Ал бүгін қанша миллион орыс ұлты бар? 3 миллион. Яғни екі есе азайды. Ал қазақ қанша? Тәуелсіздік алған кезде 89 жылғы санақта 6 миллион 900 мың қазақ ұлты бар. Ал бүгін қанша? 12 миллион. Қайта қазақ екі есе енді, екі есе артты. Ол бизнес сапасы артсын, артпасын, бәрібір сан сапаны береді. Сондықтан екі есе артты. Ал орыс ұлты екі есе азайды. Онымен бірге орыс ұлтымен бірге славян тектес халық та азайды. Сондықтан біз қаласақ та қаламасақ та тарих өз дегенін жаз. Жалпы осыған байланысты бұдан бөлек білім және ғылым министрін екіге бөлу керек деген қазір шу шығып жүр. Осыған сіздің ойыңыз қандай жалпы? Білім және ғылым министрлігін екіге бөлу деген нәрсе жалпы біз бір мекеме аша салу, мекеме жаба салуды, министрлік ашу, министрлік жабуды өзі бір соңғы тәуелсіздік алғаннан бері модаға айналды. Неше министрлік ашылды, неше министрлік жабылды, ақпарат мәдениетке қосылды, мәдениеттен қайтадан бөлінді, цифрландыру қосылды, бір қайтадан бөлінді деген сияқты бізде бөлумен қосылудан келдіміз. Меніңше жалпы білім саласындағы мекемелердің санын көбейту емес, азайту керек деп ойлаймын. Мысалы, орта білімнің айналасында да, мысалы, оқулық орталығы мен Алтынсарин білім академиясын қосып ұстауға ниет етті. Екеуінің негізгі атқаратын функциясы бір бағытта. Иә, оқулықтар. Иә, бәрібір оқулықтардың біреу бағдарламасын, біреу жоқ. Екеуінің жұмысын қосып ұстауға болады. Иә? Сонда қосып ұстайтын жұмыстар көп. Керісінше ол жұмыс өнімділігін арттырады деп ойлаймын. Ол қазақ айтады ғой. Көп сөйлеген қазбайдан қалса терең болады. Терең болады. Адам көбейген сайын қойшы көп болса қой арам өледі дейді. Сол адам көбейген сайын, штат көбейген сайын жұмыстың өнімділігі белгілі деңгейге төмендейді. Жақсы. Жалпы білім саласына бізде қандай өзгерістер қажет? Біз ойлаймыз ғой осындай министрліктерді ашу немесе жабу немесе басқа да. Соған кететін қаржыны мектептер салуға. Мектептерді заманауиластыруға жұмсас екен деп мен ойлаймын да. Мысалы, ойлаңыз. Астана қаласында 16-17 үш ауысымды мектеп бар. Астана қаласында, Нұр-Сұлтан қаласында. Ал бір мемлекеттің астанасында үш ауысымды мектептердің болуының өзі мемлекетке сын. Ал біз, мен армандаймын, біз екі ауысымды емес. Бір ауысымды мектеп болсақ шығар. Балалар түстен бірін сабағынан қойып, түстен кейін мектепте әртүрлі шығармашылықпен өзінің даму бағытында жұмыс жасаса, қандай тамаша болады? Өкініш пе? Жоқ, оны жасай алмаймыз. Кабинеттер жетіспеушілігі әлі мәселе. Кабинетті айтасыз, бізде Астана қаласының өзінде кемінде 70-80% мектепте зертханалық кабинет жоқ. Енді осындай кезек күттірмейтін мәселе тұрған кезде, өйткені материалдық техникалық база бәрібір сапаға әсер етеді. Өйткені құрал жабдық балаға керек дүние толық болмаса, оған біз әлгі
19-cı ғасырдағы, 20-cı ғасырдағы тек қана лекция сөйлеп, сабақ берген дәуір кетті. Сондықтан практикалық сабақтарға көзбен көріп, жаңа заманауи сабақтарға өте көп уақыт кетті. Жалпы сондай-ақ бұл білім саласындағы тағы бір айтып кететін жағдай мұғалімдер, мұғалімдердің мәртебесі, мұғалімдердің жалақысы. Жалпы мұғалімдердің жалақысы жыл сайын көтеріліп келе жатыр, шүкір дейміз. Сондай-ақ президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев тағы да 25% жаңағыдай жалақыны арттыруға тапсырма берді. Жалпы мұғалімдердің жалақысы жеткілікті деңгейде ме қазір? Бұл білім сапасына қалай әсерін беріп жатыр? Мұғалімдердің жағдайына қалай әсерін беріп жатыр? Сол жағын білеміз. Бұл мұғалімдердің мәртебесіне байланысты енді 7 жылдан астам күрестік қой. Соңғы 2 жылда, мұғалімдер өте жақсы жағдайда жасалды. Бірінші, педагогикалық мамандықтарға баратындардың стипендиясы көтерілуі бір. Екіншісі, мұғалімдердің жалақысының көтерілуі. Үшіншісі, педагог мәртебесі туралы, кемшілігі болса да қабылдануы. Магистрлік дәреже, басқа дәрежелерге қосымша ақы қосылуы. Бұл үлкен көмек, үлкен көмек. Енді бұның нәтижесі бүгін шықпай. Бұның нәтижесі енді 10 жылдан кейін нәтижесі. Себебі неде? Біз 20-30 жыл білім саласына бір басқа маңызды емес сала сияқты қарап келіп, білім саласы белгілі деңгейде өз әлеуетін жоғалтты. Енді біз көңіл бөліміздің дейді, ол салаға жақсы кадрлардың келуі, ол салаға үздік бітіргендердің келуі білім саласын бір 10 жылдан кейін жаңа түлеуге алып келеді деп ойлаймын. Бірақ бұл бір күнде педагог мәртебесі жағдайы жасалса алмай, бір күнде өзгереді алмай. Бұл кешенді жұмыс. Бұған әлі көп жұмыс істеу керек. Сондай-ақ білім саласы дегенде әрине колледж студенттерінің білім саласында айтып кетсек деп ойлап отырмын. Жалпы колледжде оқыған жылдар енді студенттің еңбек өтіліне кіретін болыпты, естіген боларсыз. Жалпы орта білім саласына қандай өзгеріс керек? Қазір көбі тек грант үшін оқиды. Қалай ойлайсыз? Мен бағана сөзімді қыстыра кеттім ғой. Қазіргі маған не жасау керек десе, университет болсын, мектеп болсын, колледж болсын, техника базасын 21-ші ғасырға өткізу. Біздің мектептер, колледждер, университеттер 20-шы ғасырда жатыр. Маған әрі емес. Қазақстанда Назарбаев университеті, Назарбаев зияткерлік мектептерінің айналасындағы шығарып тастаса, мектептердің 80%, колледждердің 90%, университеттердің 90% 20-шы ғасырдың технологиясы, 20-шы ғасырдың лабораториясы, 20-шы ғасырдың методикасымен үлгереді. Бұл кезек күттірмейтініміз, кезек күттірмеу көтесін. Бірінші бұл осы дүниені реттеп алмай, біз бағана үш ауысымды мектепті жойып алмай, біз үлгереміз. Өкінші. Жалпы осыған байланысты не ойлайсыз колледж студенттерінің білім сапасы қалай қазіргі кезде? Колледж бізде маған ренді емес, бізде оқымайтындардың баратын орнында. Баяғыда студент оқушылар оқытын тапсыра алмайды деп болды. 9-сыныптан кейін. Нашар оқитындарды қуып жіберетін бір артқы шепке айналып кетті. Бұл нәрседен арылу керек. Бізде бұл нәрседен арылу үшін не жүру керек? Мамандыққа байланысты, қоғамның жұмыс күшіне байланысты, ақпараттарды ашық үнемі жүргізіп отыру. Колледжге баратын балада болашақта мен мынандай маман боламын деп армандап бару керек. Ал мектептен қуылып кеткен 2-3 деңгейдегі баланың баруы ол арнайы сабақ білмейді. Өйткені ағаш ағаштан мәуе алады, адам адамның тәлім алады. Адамның ортасы тәрбиелейді. Сондықтан ортасын дұрыстамай білім саласы. Жалпы жаңа өзіңіздің сөзіңізде мектеп оқулықтары жайлы айтып кеттіңіз, жаңағы бәрі
дамын оқуларды қосу деген сияқты жалпы мектеп оқушыларының оқулықтарының сапасы неге әлі төмен? Не істеу керекпіз? Оқу мәселесіне мен өте көп тоқталған адамдардың айтатын бір ғана нәрсе. Оқу жағдайының жүйесі. Оқу деген кім жазады? Автор кім жазады? Оқудың жазуы. Оқу баспалар. Иә. Бұл трагед. Баспалар немен айналысу? Баспа. Оның айтып тұр. Ол басып шығарумен ғана. Иә. Ол оқу жазумен айналыспау керек. Иә. Сондықтан мен бағана оқулықтың авторы жылымындай бағанағы кітаппен айналысу керек. Кітаппен айналысу. Ол үшін оқу орталығымен мысалы алдында білім академиясы біріксе оның құрамында авторлар ұжымы жылан екі жұмыста отырса сол жерде қасымда мысалы психолог отыр мына жақта сөйлесіп жатып отыр былай айтты мынаны былай жазды жылан екі жазу оқулық жазу бізде авторлардың екінші немесе үшінші жұмысы мектепте жүріп университетте жүріп оқыңыз ол екінші ол негізгі жұмыс емес сондықтан ол жерден сапалы өнім шықпайды жалпы жыл сайын мысалы менің өзімнің үйде шынымен де үш бауырым бар жыл сайын әйтеуір кітаптар ауыса береді ауыса береді енді жыл сайын ауыса береді дегенге мен қарсымын төрт жылда бір енді төрт жылда төрт жылда бір заң бар төрт жылда бір ауыса бірақ ол ауысуға байланысты емес ауысу дұрысталудың жөні емес ол жүйе дұрысталу ол жүйеге оның артына кесін біраз саяси жалпы өзіңіз республикалық қаз білім орталығының директоры деген ақпарат алдық ғаламтордан жалпы осындай қосымша білім беру сіздің ойыңызға қалай келді жалпы бұл дұрыс па республикалық қаз білім орталығын мен 2016 жылы құрдым 2020 жылы сентябрьге дейін басқардым қазақстанның астанада құрылып қазақстанның алтын өңіріне іргетас үлкен жүдотудаүлкенайналды қазір басшылығында жұмыспын енді ол жердегі бір дүние ата аналардың сапалы білімге деген сұранысы сұраныс бар иә сол ата аналардың сапалы білімге деген сұранысын қанағаттандыру үшін жұрт үйіне шақырып сабақ беруге шақырып елдің есігін қағып жүріп сабақ беру ыңғайсыз сосын осы қосымша білім беру саласына шығып 4.5 жылдан астам уақыт сынап көрдім өте үлкен көп ата аналар алғысын айтты енді өткен жылдың 96-97% оқушы грантқа түсті ол бағытта мен өз миссиямды адал атқардым деп айтамын иә қазір сол мен басқарған ұжым жұмыс жасап жатыр қазір басқа қыз жігіттер жаңа бағытта түлетіп жатыр жаңа деңгейге көтереміз деп барын салып жатыр оларға сонда бұл бұндай қосымша білім беру орталықтары бәріміз білеміз көбейіп жатыр иә осы қазақстан бойынша осы нұр сұлтан қаласын алсақ та жалпы бұл дегеніміз мектептердің білім сапасының жетіспеушілігі ма әлде жай ғана ата ананың білімнің көкжиегін кеңейту мақсатында ма қалай ойлайсыз екеуі де бар бірінші дүние мен сол орталықты басқарып жүрген қосымша білім беру орталықтарының көп болуы мектептің кесімі мектепке сіңді мысалы мен өзімнің сабақ берген баламды қосымша білім беру орталығына барып басқа мұғалімнің қолына жібердім ұстаз ретінде елестете алмаймын ол маған сондықтан иә ата аналардың әртүрлі жарыс үшін мен бәлен жерге барады деп мақтаныш үшін апаратын ата аналарда жоқ емес па иә мектепте әртүрлі бағанағы үш ауысымды мектептердің жағдайы мектептің істейін десе де мүмкіндігі жоқ дүниелер бар екі ауысымды мектептердің өзінде мүмкіндігі жоқ дүние бар сондықтан бұл дүние білім саласында болып жалпы сондай ақ өзіңіз білесіз өзіңіз 21-ші мектеп гимназиясының директорысыз жалпы басшы болған қиын ба осындай үлкен жүкті арқалаған қандай жауапкершілік бар бірінші мынандай нәрсе ғой көтере алмас шоқпарды беліңе байлама деп көтереміз деген ниетпен бардым бір екіншіден мен
10 жылдан астам уақыт осы білім саласын ең көп сынаған. Бұған дейінгі 2-3 министрге дейін алдына барып, сағаттап дауласқан. Қалай директор болдыңыз? Сағаттап эфирлерде сынаған, құлаш-құлаш қазақта сөйлемейді, құлаш-құлаш мақала жазған бір ғана дүние мысалы. Мен 70-тен астам мақала жаздым, білім саласына сағаттамалы мақала. Ал сұхбаттарын санасаңыз, ол 100-ден мақала. Сол кезде неған өзіме де осы сынаған салада ұсыныс түскен кезде іспен дәлелдеуге мүмкіндік деп ойладым. Өзім сынадым ба, енді өзімнің санамдағы, армандағы, көкейімдегі мектепті жасағым келді, сол үшін бардым. Мен қазір барғаным үш жарым ай болды. Арық сөйлеп семіз шыққым келді. Сол үшін қазір мен мектепте мынандай нәрсе жасап жатырмын, жасай ешкім айтпай. Қоғамға 2 жылдан кейін бір көрсететін үлгі ретінде мектеп жасай алсам, онда менің сынағанды, сөзбен айтқанды іспен дәлелдеген. Егер жасай алмай жатсам, онда мен сынауды қоюым керек деп ойлаймын. Өйткені сөзіңді іспен дәлелдей алсаң, онда сөйлеп қолыңнан келмесе сөйлеп. Өзіңіз айтып жатсыз, біраз жыл бойы сынап келдім деп. Біраз жыл бойы 10 жыл сынап. 10 жыл бойы сынап келе жатыр екенсіз. Мектептің директорлығында тұрмын. Әлі сынап отырмын. Осының өзінде сынап отырмын ғой енді. Бұл үлкен ауыр жүк, жауапкершілік. Проблеманы айтсақ айта береміз. Мынау проблема, мынау проблема. Жалпы өзіңіздің жеке ойыңыз қандай осы білім сапасын көтеруге не істемек керек? Қандай реформалар жасау керек? Мен бұл сұраққа жауап бердім. Үш ауысымды мектептен арылу, университеттерді, колледждерді, мектептерді заманауи жасау. Басты нәрсе осы. Содан кейін екі-ақ дүние бар. Реформа деген соғыс. Соғыста жеңіске жету үшін не керек? Әскерің мықты болу керек, қару-жарақ болу керек. Осы екі-ақ дүние соғыстың жеңісін ары қарай тактика. Егер анекеуі мықты болса, ол кадр деп отырған тактиканы жасайтын. Сондықтан біз мектептердің материалдық шарт жағдайын жасадық, кадр сапасын жақсартуға жұмыс жасадық. Ал кадр бәрін шешеді. Дұрыс айтасыз. Жалпы білім саласы дегенде ұлттық бірыңғай тестілеу ұғымы екеуі бір егіз ұғым болып кетті қазіргі таңда. Жыр болған ұбт дейміз ғой. Жалпы ұбт осы соңғы 2-3 жылда, қателеспесем, жаңа өзгерістер енді, форматы кішкене өзгерді. Бұл қалай әсер етті жалпы оқушыларға? 2017-те ұлттық бірыңғай тест жаңа форматы өтті 4 жыл. Жаңа формат өзінің мүмкіндігін ақтады деп ойлаймын. Бір ғана ұлттық бірыңғай тесттегі тазалық мәселесі өткен жылы ғана қолға алынды. 2020 жылғы ұлттық бірыңғай тестке ғана қолға алынды. Оған дейін ұлттық бірыңғай тестке ешқандай толмайды. Ешқандай ол жерде білімнің көрсеткіші емес. Термиканың орнықтығын басқа жемқорлықтың сіздерді танып тұрған. Олар бір ғана нәрсе ұлттық бірыңғай тестте әлі де тазалықты күшейту керек, әлі де сапасын жетілдіру керек. Ол тұрғыда мен қазір ұлттық тестілеу орталығының директоры ұлбасы мамыт мырзаға басқа да жауапты тұлғаларға өзіміздің өнімімізді жеткіземіз. Жалпы осы форматқа келгеніміз дұрыс болды деп ойлайсыз? Дұрыс, иә. Әлі де жетілдіру талап етеді. Әлі де жетілдіру. Бұл форматта қателеспесек оқушыға екі рет мүмкіндік беріледі да тапсыруға. Қаңтар айында содан кейін жоқ. Бесер қаңтар айында, маусым айында, тамыз айында, келесі қаңтарда қайтадан оның ішінде біреуі ғана грантта қалғаны ақылы болып келді биылға дейін. Ал биыл енді қазір жоба тұр, жобада ақылыға үш рет, ақысыз грантқа мүмкіндік үш рет. Сонда жалпы 6 рет тапсыра алатын мүмкіндік болады деп жоспарлануда. Ол қабылданса электронды форматқа өтеді деп айтамын. Жалпы осы білім саласындағы жалпы әлемдік пандемия кезінде
жалғыз Қазақстан ғана емес, түгел әлем, әлемнің көп елдері оқыту форматы онлайн ауысып, қазіргі кезде локдаун дейді ғой, жаңағыдай болып жатқан кезде Қазақстан ғана емес, басқа елдерде де онлайн көшіп жатыр. Жалпы қай елдің осы білім саласы, білім саласын мысалға келтіріп, осылай жасау керек еді деп айта аласыз? Онлайн көшіп жатыр, қашықтан көшіп жатыр деген дүниеге мен сәл басқаша онлайн көшіп жатыр, қашықтан көшіп жатыр осы тамырдың кеңістігіндегі айналады. Тамырдың кеңістігіне Еуропамыз оқылайын оқылады. Ешқандай онлайн болған жоқ. Швейцарияның өзінде қызып тұрған кезде коронавирус оқылайын оқылады. Американ күніге бәлен мың адам шығады оқылайын оқылады. Неге? Себебі, иә, онлайнда балаға білім берудің сапасының әлдеқайда төмен болатынын біліп отыр. Сондықтан егер маған мысал ретінде көрсетсе, сол еуропалық мемлекеттер мен америкадағы америка құрылымдарының мемлекеттер көрінді, Канада, Америка, ақш тың өзі бәрі оқылайын. Мысалы еуропада тіпті 12 жасқа дейінгі балаларға маска тағуға кеңес берді. Сондай ақ қазіргі кезде 3-90 болып жатыр, 3-4-90 онлайн болады деген үміттеміз. Ну, сондай сыпс болып жатыр. Жалпы келесі жыл қалай болмақ деп ойлайсыз? Пандемияның жағдайында қазір бүгінгі нәрсені ертең айтудың өзі, ертеңгі нәрсені бүгін айтудың өзі үлкен сұрақ қой. Сондықтан маған салса, егер әлгі қолымда зәкім қуатын болса, мен енді үлгермейді деген адамның тілін кесер едім. Егер қолымда менің зәкім қуатын болса, мектеп ертең онлайн шығар едім. Осымен біздің білім саласын жан жақты қарастырдық деп ойлаймын. Енді дәстүрлі сұрақтарға келетін болсам, жалпы Айтжан ағай соңғы оқыған кітабыңыз қандай болды? Мен кітапты көп оқитын қазақтың жылда бәлен кітап бітіремін деп бұрын әдеби кітаптарды көп оқыдым. Соңғы бір 3-4 жылда мотивациялық кітаптарға ауыстым. Ал соңғы бір жылда көбінде психологиялық бағыттағы өзімді оқушы мен жандар оқыдым. Психологиялық бағыттағы кітаптарды, мотивациялық бағыттағы көп оқыдым. Сол қазір мазмұндама одан шыққан кітаптарды солардың біразын оқып жатырмын. Қазір қызығушылығым гуманитарлық бағытта жүз кітап рухани жаңғыру соның кітаптары. Енді 30 жасыма дейін әдеби кітапты бір тарихи қазақ әдебиетінен біраз дақтауды жатқа сөйлейтін деңгейде маған мен соңғы оқыған деген кітапты қайда оқыдым деген кітаптар жүр. Ал оқырмандарға қандай кітаптар оқуға кеңес бересіз? Топ 5 кітап десе. Топ 5 кітап емес, топ 5 жазушы деп айтамын. Жазушы. Қазақ әдебиеті. Оралхан. Мен ең сүйікті жазушым. Әбіш Кекілбаев. Маған ойын. Қабдеш. Мен оқу керек деп ойлаймын. Сосын бұл әдеби кітаптар қысқа тарихында барлар маған ойын. Одан тыс келген қазақ есемдер көшпенді өзгерген қазақ сосын осыны оқып қазақтың салт дәстүрінен қазақтың менталитетінен шынайы сусындаған деген бар әлем әдебиетін
әдем бағана материалдық графиктері магнитикалары шығып отырғанда бойдауға болады. Егер алдымен аналарды бойдауға тұрып әлемді десе аналарға жоқ. Осы орайда тағы бір менде сұрақ туындап тұр. Қазіргі кезде жалпы балаларымыз, оқушыларымыз кітап оқу деңгейі төмендеп кетті дегенде балаларымыз смартфонға... Біз жұртты кінәлаймыз ғой. Бір ғана нәрсе де, сиыр су ішсең біз ауырып жатырмыз. Сиыр су ішсең біз ауырып жатырмыз. Үлкендер кітап оқи ма? Балалар біздің жастар кінәламайықшы, балалар кінәламайықшы. Үлкендер кітап оқи ма? Үйіңізде кітапхана бар ма? Сол сұрақты қойғым келіп отыр. Егер үйінде кітапханасы жоқ, өзі кітап оқымайтын адамның баласы кітап оқымайды деп кінәлау күлкілі. Бірақ оған сонда балаларымыз, оқушыларымыз жалпы кітап оқу үшін өзімізден бастайық. Үйіңде кітапхана болсын ең алдымен. Үйіңде кітапхана болмай тұрып, өзің кітап оқымай тұрып айту керек. Пікірлеріңізге, тұшымды ойларыңызға Айтжан мырза алғыс білдіреміз. Біздің ұлттық академиялық кітапханада 51-ші мектеп гимназиясының директоры, ақын, PhD химик және ұлт жанашыры десек те болады Айтжан мырза эфирде болды. Сіздерге коронавирус пандемиясы кезінде маска тағуға және санитарлық нормаларды сақтауға шақыра отырып, сау-саламатта жүздескенше дейміз. Қош, сау болыңыздар.